16 жасқа толған балаларға арналған. Assalamu alaikum ardaqta ayın efirde zaŋ ortaq qabarı aldımen aŋdatpan tıŋdap alayıq. Alayaqqa arbalğandar, qarjı piramidasında milliardtap qarjı salğandar aqşasın qaytara almay jür. Jer jegendər Kaspiy teŋizinin jağalawındağı qonu 30 milliard teŋgeden asatın jer zaŋsız berilgen. Saqtansaŋ saqtaydı, Aqtauda seismikalaq oqu jattığı öttü. Маңғыстаулық 700-ге жуық тұрғын қаржы пирамидасына ақша салып, 3 миллиард теңгесінен айырылып қалған. Олар Плюс Капитал ұйымының табысты бизнес деген арбауына сеніп, ақшасы мен үйін көліктерін салған. Толғақты тақырыпты тілшіміз Абзал Ақиқат жалғастырады. Жарнамасы жер жарған Плюс Капитал компаниясының ақшаңыз еселенеді деген арбауына 700-ге жуық адам түскен. Бір ғана пирамидадан алданғандар 3 миллиард теңгесінен айырылған. Басым көпшілігі жалғыз көлігімен басындағы баспанасын сатып ақша құйған. Пирамида мүшелері нотариус арқылы салымшылардың 10-нан астам үйін 500-ге жуық көлігін заңсыз рәсімдепті. Мынандай инвестиция деп халықты шақырды. Инвестиция деп шақырғанда 3 айдың ішінде салған ақшаңның пайызын береміз деді. Мен өзім үйім салдым, 16 миллиондық үйім салдым. Арада 4 жыл уақыт өтті. Ешқандай да халық ешқандай мүлкін алған жоқ. Егер де мына халыққа қаражат пенен мүлкі қайтпаса, біз онда үкіметтен талап етеміз. Источником власти является народ деп Тоқаевтың өзі айтқан. Біз халықтың талабы, ақшамыз, көлігіміз компенсациясы мен индексациясы мен қайтсын. Қайтсын 4 жыл болды. Егер де қайтпайтын болса, біз қайтадан президент аппаратына барамыз. 2019 жылы машина тапсырып, Капитал Плюс ломбардқа жетекшісі жаңа Темиргалиев Артур болатын. Сол жағдай ақша керек болғасын тапсырып едік қой машинаны. Ойлаған жоқпыз, енді мынандай арты мынандай болып кететінін білген жоқпыз, шыны керек. Талап машинаны қайтарып алу. Өзімнің бұрынғы машинам қайтып, сол мүлкімді өзіме қайтарып беруін талап етемін мен осы үкіметтен. Енді осы жерге де ойнап, осы халықтың бәрі ойнап жүрген жоқ, шыны керек. Сондай әрекеттер көбейіп кетті қазір вообще. 4 статьямен жаңа адамдардың бәрін етіп соттап, жаңағы заңмен сотталып, бәрі сотталып кетсін дейміз енді. Өзіміздің мүлкімізді өзімізге қайтарып берсін. Плюс Капитал қаржы пирамидасы ұйымдасқан топ ретінде танылды. Бұған дейін екі мүшесі ұсталып, сот шешімімен 12 жылға бас бостандығынан айырылды. Қазіргі уақытта 7 қатысушының ісі сотта қаралып жатыр. Ал пирамиданы ұйымдастырғандарға халықаралық іздеу жарияланған. 20 қараша 2020 жылы қылмыстық топтың ұйымдастырушысы Темірғалиев Грузия Республикасында ұсталды. Қазіргі уақытта оны елге экстрадициялау мәселесі қарастырылуда. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Маңғыстау облысы департаментімен қатысты қылмыстық іс қозғалды, лауазымды тұлғаларға қатысты. Енді қазіргі таңда бізге осы қылмыстық топтың ұйымдастырушысы Темірғалиев осы елге экстрадицияланған жағдайда бұл мәселе қайта қаралатын болады. Қазіргі таңда қылмыстық істің мерзімі үзіліп тұр. Сондай-ақ салымшылар қылмыстық істің баяу жүріп жатқанына наразы. Айтуларынша іс атүсті қаралып жатыр. Алданған ақтаулықтар мәселе оң шешімін таппаса, үкіметке шағымданатындарын жеткізді. Өткен демалыс күндері ақтаулықтар жауған қарды қызықтап, коммуналдық мекемелер оны тазалаумен айналысса, ал кей азаматтар заң бұзып, жауапкершілікке тартылып жатты. Беймезгіл уақытта көше кезген жасөспірімдер, ішкілікті күйде көлік басқарғандар, полицейлерге өзінің азаматтық құқығын түсіндіріп, әлек болғандар да болды. Қалалық прокуратура және полицейлермен ретке шығып келген әріптесім бейнематериалда толығырақ айтып береді. Көшеде жүргендерді тәртіпке шақырмас бұрын алдымен полицейлер сап түзеп, жұмыстың жай жапсарын талқылады. Басшылық құрам жүктеген тапсырмаларын алып, негізгі жұмыстарына кірісті. Осылайша түнгі қаланы аралаған тәртіп сақшылары кәмелет жасқа толмаған жасөспірімді қолға түсірді. 27-ші шағын ауданда орналасқан мына орталыққа киносүйер қауым жиналады екен. Араларында 18-і толтырмағандар анықталды. Достарымен сенбілік кешті кино көрумен өткізу жоспарласа керек, алайда талап пен тәртіп баршаға ортақ. Бұл жасөспірімге ескерту беріліп, ал орталық әкімшісі жауапкершілікке тартылды. Кәмелет жасқа толмағандардың түнгі уақытта ойын-сауық мекемелерінде және тұрғын үйден
tış yerde bolu faktileri anıktaldı. Bu boyunca barlık atanalar men oyun soğuk mekemelerinin iyeleri Akimşilik Kukuk Buzuşluk Turalı Kodeksinin 42-ci babı men Akimşilik Jawaplılıkka tartıldı. Ескерту салмаз, не үчүн эскертесиз? Мен касында, касында парковкада турган жеринен алып кеттим. Парковкада турдуңузбу? Иә, дейм, мен машинам. Касында турдуңузбу? Касында болгондо энди 2 арамыз 100 метр го энди. Кимге турсун, кай жерде турсун? Балаңыз үйдөн чыктымы? Касында папасы жокпу? Сен мы можем его забрать. Полицейлерге басталып, құқығын қорғамак болған әйел тәртіп сақшыларының баласын әкеткеніне наразы. Айтуынша, олын дүкенге жұмсапты. Әйтсе де, заң шығарушы орган жасөспірімдердің заңды өкілісіз сағат 22:00-ден таңғы 6-ға дейін ойын сауық орталықтарында болуына, ал сағат 23:00-ден таңертеңгі 6-ға дейін ата-анасыз көшеде жүруге тыйым салған. Профилактикалық іс-шараның басты мақсаты түнгі мезгілде жасөспірімдердің 22:00-ден кейін ата-анасыз жүрмеуі, егер түнгі мезгілде жүрген жағдайда балаларға ескерту ата-аналарына жауапкершілікке тартылатынын ескертеміз. Тәртіпке бағынбаған жасөспірімдердің бұл қылығы балалық шығар. Ал ересектерше, бұлай деуіміз тегін емес. Өйткені камера объективі мен полицейлер назарына Шерри автокөлігі түсті. Тексерегелер рөлдегі арудың ішімдік пайдаланғаны анықталды. Жүргізуші наркологиялық диспансерге жеткізіліп, көлік айыптұраққа жабылды. Осылайша ол 7 жылға көлік басқару құқығынан айырылды. 2029 аралығында Республикалық масштабта қауіпсіз жол жедел профилактикалық іс-шара өтуде. 5-тен бастап осы уақытқа дейін қала аумағында 1800-ден астам Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзу туралы кодекстің әртүрлі баптарымен хаттама сақтады. Оның ішінде 210 автокөлікті айыптұраққа жауып, 68-ші ішкілікті күйде көлік құралын басқарғаны үшін 13 тұлғаға хаттама сақталды. Қала қонақтары мен қала тұрғындарына жол ережесін қатаң сақтауға шақырамыз. Мұндай профилактикалық шаралардың мақсаты азаматтарға айыппұл салып, немесе оларды жазалау емес дейді полицейлер. Бастысы заңмен бекітілген ережелерді сақтап, тәртіпке бағынғанның құл болмайтынын жеткізу. Каспий теңізінің жағалауындағы құны 30 миллиард теңгеден асатын жер заңсыз берілген. Бұл деректі облыс прокурорлары мәлімдеді. Кендірлі құмғайыры деп аталатын жер телімінің жалпы аумағы 3,5 мың гектар. Осыдан 17 жыл бұрын жер учаскесін ірі мұнай компаниясы сауықтыру кешенін салу үшін сатып алған. Кейін меншік иесі өзгерген. Талдау жұмыстарының нәтижесінде ол аумақтың жер кодексінің талаптары бұзылып, жеке тұлғаға заңсыз берілгені анықталды. Бұл жер учаскесінің нысаналы мақсаты бұл сауықтыру кешені құрылысын салу үшін арналған. Бұл енді өрескел заңбұзушылық болып табылады. Осыған орай мына уәкілетті органға прокуратурамен ұсыну енгізілді. Уәкілетті орган сәйкесінше сотқа талап арыз беріп, бүгінге соттың шешімі шықты. Жалпы жер учаскесі мемлекетке қайтарылды. Бүгінге соттың шешімі әлі күшіне енген жоқ. Тұрмыстық құқық бұзушылық, зорлық, зомбылыққа қатысты жазаны қатаңдатуды президент тапсырған болатын. Мемлекет басшысы жыл басында берген сұхбатында да бұл мәселеге айрықша тоқталды. Былтыр отбасындағы тұрмыстық құқық бұзушылықпен күрес тәсілдерін қайта қарадық. 11 шілдеден бастап полиция жәбірленушінің шағымын емес, қылмыстың анықталуын негізге алып, қылмыстық істі тіркеуге көшті. Яғни мұндай қылмыстарға қатысты іс қозғау үшін зорлық-зомбылықтан жапа шеккен адамның арызы қажет емес. Жәбірленуші қайта-қайта қысымға ұшырамау үшін бұдан былай мұндай іске қатысты тараптарға екінші рет татуласу мүмкіндігі берілмейтін болды. Сондай-ақ мәжілістің бір топ депутаты халыққа жолдауының аясында тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы күрестің жаңа әрі тиімді шараларын қарастыратын заң жобасын әзірлеп жатыр деген еді. Президент тапсырмалары бірте-бірте орындалып жатыр. Депутаттардың бастамасымен әзірленген құжат өткен аптада мәжілістің жалпы отырысында талқыланды. Заңда қандай жаңашылдық бар? Отбасында шу шығаратындарға қандай жаза қолданылуы мүмкін? Жаңа заң жобасы бойынша біреудің денсаулығына зиян келтірген кез келген адамға жаза күшейеді. Бұл істер әкімшіліктен қылмыстық кодекске көшіріліп жатыр. Ал іс қозғау үшін жәбірленушінің арызы қажет емес. Полиция қызметкері әлеуметтік желідегі ақпарат құралдарындағы дәлелді негізге ала отырып, тергеуді бастап кетеді. Заң жобасы әйелдер мен балалардың құқығын қорғауға ғана бағытталып деуге келмейді. Бұл жерде кез келген ер адамның жалпы Қазақстан азаматының мәселесі қаралып отыр. Біреудің денсаулығына зиян келтірген ұрып соққандарға қатысты енді қылмыстық іс қозғалады. Заң жобасында отбасында жанжал шығарып, әйел баласын ұрып соғатындарды тәртіпке салу тетіктері де қамтылған. Тіпті агрессор өз отбасынан бір айға бөлектеліп, жағдайы ушықса, 3 айдан 1 жылға дейін байланысуына тыйым салынуы мүмкін.
Ал жабырленушиге әр өңірде құрылатын отбасын қолдау орталықтары жан-жақты көмек көрсетуі тиіс. Бізде әкенің сұсы деген бар. Яғни баласының болашағын ойлаған әкеде анада балаға тәк-тәк деп айтуы мүмкін. Бірақ егер оны біз отбасылық зорлық-зомбылық деп қылмыстық құқық бұзушылық деп танитын болсақ, ұсынылған норма бойынша онда ата-ана мен тек қана баласының арасында татуластықты бермеу қажет дегенде ойлар айтылып жатыр. Жеке өзімнің пікірім, біз жалпы мына баласының болашағын ойлаған ата-ананың тәк-тәгі мен басқа мына ұрып-соғуға байланысты мәселені әлде де аражігін қарастыруымыз қажет. Жаңа құжатта балалардың қауіпсіздігі мен құқығына ерекше назар аударылған. Бүлдіршіндерге арналған жабық лагерлер балалар үйі кез келген уақытта ескертусіз тексерілмек. Тіпті 14 жасқа дейінгі балалардың көшеде қараусыз қалмауы да қарастырылған. Үлкен қалаларда әсіресе қыс мезгілінде балаларды автобустан түсіріп кету жағдайлары бар. Енді ол кішкентай бала кейде қаржысы жетпей қалуы да мүмкін. Бұның артында үлкен салдарлар болуы мүмкін. Баланың тоңып қалуы басқа да қараңғы кезде басқа да бір қауіптерге, қатерлерге ұшырауы мүмкін. Сондықтан осы мәселелердің алдын алу мақсатында осындай норма енгізіліп отыр. Дегенмен бұл заңда арқаланып, қалашылық автобустарда күн сайын тегін жүру де мүмкін болмайды. Біз автобус жүргізушісін немесе кондукторды жауапқа тартамыз. Ал егер ата-анасы осы заңды арқаланып, баласын күнде ақшасыз жіберетін болса, керісінше ата-анасы жазалануы мүмкін. Ал кәмелет жасына толмаған балаларды зорлағандар, өлтіргендер өмір бойы түрмеге тоғытылады. Суицидті насихаттағандар мен өзіне қол жұмсауға итермелегендер үшін де қылмыстық жауапкершілік енгізілмек. Облыс орталығында бірнеше алдын алу шарасы өтті. Рейдтік шаралар ұрланған мал етінің сатылуына жол бермеу, тұрғындар мен учаскелік инспекторлардың өзара қарым-қатынасын нығайтуға бағытталды. Полиция қызметкерлері рейдтік шара кезінде бірнеше сауда нүктесіне барды. Олар ет сататындарға күмәнді өнімдерді нарыққа шығаруға болмайтынын түсіндірді. 21 ақпанда басталған мал ұрысы шарасы аясында бірқатар заң бұзушылық анықталды. Іс-шара барысында қала көлемінде орналасқан шаруа қожалықтары иелері мал сататын, соятын орындарды, ет сататын дүкендерді тексеріп, профилактикалық бағытта түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Нәтижесінде әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 408-ші бабы ауыл шаруашылық жануарларын жаю қағидаларын бұзған 3 құқық бұзушылық және 484 бабы азаматтық қаруды пайдалану, сақтау, тасымалдау тәртібі бойынша 2 құқық бұзушылық анықталды. Бұдан бөлек есептегі тұлғалар атта жедел профилактикалық шара өтті. Оған пробация есебінде тұрғандар қатысты. Кездесуде бұрын сотталғандарға әлеуметтік, психологиялық әрі заңнамалық тұрғыдан көмек көрсетуге басымдық берілді. Мамандардың айтуынша былтыр облыста сотталғандар арасында қайталап қылмыс жасаудың 949 дерегі тіркелген. Ал түзету мекемелерінен босап шыққан 283 адам полиция департаментімен профилактикалық есепке қойылды. 12 ақпан мен 20 ақпан 2024 жылдың аралығында Маңғыстау облысы көлемінде есептегі тұлға жедел сауықтыру шарасы жүзеге асырылуда. Есептегі тұлға іс-шара барысында ішкі істер органдарында есепте тұрған тұлғалармен еркін тақырыптағы басқосу кездесу өткізілді. Кездесудің барысында есептегі тұлғалармен заңнамалық тұрғыдағы, әлеуметтік тұрғыдағы және қоғамға оңай бейімделу мақсатындағы туындайтын әртүрлі түйткілді сұрақтар бойынша консультациялық заңнамалық тұрғыда көмек көрсетілді. Сонымен қатар жергілікті полиция қызметкерлері қала тұрғындарын толғандырған сауалдарға жауап берді. Учаскелік инспекторлар азаматтарды өз мәселелері бойынша жеке сөйлесуге де мүмкіндік бар дейді. Ауладағы шамдардың жаңа аз болуы, электр шамдары, болмаса кәріз құдықтарына да арыз шағымдар келіп түсіреді. Сонымен қатар енді көршілер арасында түсініспеушілік болып жатады. Қоғамдық орында ішкілікте күйде жүрген адамдар бойынша жүрекке звондап хабарласып жатады. Халықтардың түскен уәждерін, арыздарын алып, тиісті заңды шешімдер қабылдап жатырмыз. Аулада қабылдау акциясы 31 наурызға дейін жалғасады. Ұйымдастырушылар аталған шара жалпы облыс халқын қамтитынын айтады. Осымен тамам, заң алдында қанды қарашада бірдей. Сондықтан заң бәрімізге ортақ. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.